Пиайманда Куйбышев алдағы школады түрен тілін шонар арызна күніне шарытылған шылығы ешткен. Анды ғүрідік министрінің орынжызы, аймақтағы ғүрідік ұстанызның кізлері, республикадағы ұлғылар шөбі, алтыны епшілер бірігізі, базада басқы алжылар аралысқанар. Анда хакас тілін, база литературызын алдағы школады сағымқы тұсты хайти үгірдерін үзіргенар. Халған жұтысты түрен тілінің таңдағы көні көп кізіні сағы сарача. Тіктің немес пұшылығыны писатель Галина Казачинованы кебілізінің алған сөздердің «Тілім менің хайхазым, тілім менің барсазым» деп адап салғанар. Аның үн бөгіні ұлған арны пост тіліне база литературызына көнік тұшатқан сағымға оңдайларыны көріп, қозы начолар тіліп табарға. Пе айманды бұл көстегі жүркіп доғы сапарылшы. Көздің келзі қалған жа үш жыл езері орындағы үгіретшілер үнетін программалар төстіп, ұлған арны хакас тіліне ұқынып үгіренірге күстіпшелер. Үгіреншілер аймақ марғыларды аралызып, ұда сайықты орынырға шетшелер. Шапулы шейдегілерді тұқтерға шарабас. Учебникті дыңыр шоқ барғанда, өнінді не мәшет бенчеттірмінді, өнінді педесағынғанда, прайлы школыларды, хакастын шақсы пішкен ұлғандар, өгірін менжелер, хакастын ұйын пішкен ұлғандардың учебниктері, мен сағын чемпионгі күнді, қадеді нашылық бар, насқарығы керек, ол екенже лейне тіпадып жапсаны. И вот ол сұрғыды көдіргі керек. Бе аймадағы школаларды хакастын өгірін шеткен ұлғандар саны шылдың шылға қозылып одырша. 2015 жылыны, 2014 жылының семестрде тіл үгірін сыққан үгіріншілер саны 2% өспірған. Шаулық тұста сидік сыныс үдөклі қалша. Школады хакас тілін апарарға сидік болып одырша. Бастағы класқа келген 30 ұлғанықтың 15 ілі тіл білші. Сөбірді жі бабалар шоқтас пен жалар. Алды тілге қынарға үгірі дәрін кішік ұлғанырдың бастазы артықлы болар.